Сәлеметсіздер ме? Бүгін сникерс пирогын жасаймыз. Менің атым Айгерім, каналыма қош келдіңіз. Ең алдымен қамырын жасаймыз. Ол үшін құрғақ ингредиенттерді, яғни ұнды, какао, қопсытқыш, қант ұнтағын салып, жақсылап араластырып аламыз. Үй температурасында тұрған жұмсақ сары майды салып, крошка жасаймыз. Бірінші шанышқының көмегімен осылай біріктіріп аламын, сосын қолмен біріктіремін. Жұмыртқаны салып, жұмсақ қамыр елейміз. Диаметрі 24 см форманы алып, қамырдың кішкене бөлігін бөліп аламын да, видеода көрсеткендей қолдың көмегімен жаямыз. Бөліп алған бөлігінен бортик жасаймыз шетіне. Шанышқының көмегімен жан-жағын түзелеп, жұқартып аламыз. Қамырды холодильникке салып қоямыз. Жаңғақтың барлығын емес, аз бөлшегін турап аламыз. Үстінен вареная сгущенканы салып біріктіреміз. Сгущенка қою болуы тиіс. Творог, қант, кілегей, бір жұмыртқа, бір шай қас кукуруз крахмалын салып, блендермен біркелкі консистенция жасаймыз. Қамырдың үстінен дайындап қойған салмасын саламыз. Жаңғақпен араласқан сгущенканы салып, тегістеп шығамыз. Оның үстінен сүзбені саламыз, тегістейміз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минут шамасында пісіреміз. Піскен пирогты бөлме температурасында толықтай суытып аламыз. Пирог суығаннан кейін үстінен шоколадты ганаш жағамыз. Ол үшін шоколад пен сары майды водяной баняда немесе микроволновкада ерітіп аламыз. Үстінен жаңғақты өте майдалап турап салып араластырамыз. Біркелкі етіп жағып шығамыз. Пирогты холодильникте 2-3 сағатқа қоямыз. Пирогымыз дайын, дәмі өте ерекше дәмді болып шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Каналға тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.